Мектеп оқушылары мен колледж студенттерінің арасында өткен облыстық шырайлы аты елімнің қасиетінде жерімнің атты шығармалар байқауы қорытындыланды. Сай жеңімпаздары диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар осы жиын барысында өлкеміздегі аномастика тақырыбы да талқыланды. Алдымен жиын қатысушылары облыстық шырайлы аты елімнің қасиетінде жерімнің атты шығармалары байқауын қорытындылады. Осымен 7-ші мәрте ұйымдастырылып отырған дәстүрлі сайыстың соңғы кезеңіне теріскелік 55 ұл-қыздың жұмысы жолдама алыпты. Олардың 42-сін мектеп оқушылары, қалғанын колледж студенттері әзірлеген. Бүгін үздік туынды авторлары марапатқа ие болуда. Қазақ тіліндегі шығармалардың арасында Айырта ауданына қарасты Дәуқара орта мектебінің оқушысы Ажар Ағжігітова бірінші орын еленді. Жеңімпаз өзінің туындысын жазар алдында ауыл ақсақалдармен кездесіпті. Сол кісілердің жер-су аттарына қатысты айтқан деректерін жұмысына қосқан екен. Шығармада өзімнің осы Айыртау мекеніне байланысты, оның қасында өзімнің ауылым Дауқара бар, Сырымбет ауылы, сосын ол Ақуатқан көлі, Саума көл көлі, мысалы өзіміздің орталымыз болып табылатын Саума көл, сосын Орынбай атамыздың жаңа Қалмақ көлі, Орынбай деп аталатын қазір, сол қамтылды. Бір жұма көлемінде жаздым. Кейін әңгіме ауаны өлкеміздегі аномастика тақырыбына ауысты. Бұл бағытта өңірде арнайы топ жұмыс жасап жатыр. Олар қазір облыстағы көше атауларын қайта қарастыруда. Шамамен бір 150-дей көше атау, облыс бойынша 150-мен көшенің атауын өзгерту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Аномастика комиссиясына оң қорытынды бергеннен кейін жергілікті жердегі ауылдық округтің бірі өздерінің шешімімен шығарып, соны бекітіп әділет органдарында тіркейді. Петропавлдағы 12 көшенің атауын өзгертуге қатысты ұсыныс өңір тұрғындарынан түскен. Олар аномастика тобы елімізге белгілі азаматтардың аты жөндерін қарастырса дейді. Мамандар әзірге өтініштердің 6-ауын мақұлдаған. Болашақта басқа ұсыныстарда жан жақта қаралатын болады. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.